Көпшілік талаңдатқан мәселе оқу грантына түсе алмаған оқушылар. Дегенмен тегін оқудың жолдары көп. Әкімшілік гранттан бастап GPA жоғары болса, білім алу кезінде бос грантты ұтып алуға дейін болады, дейді облыстық білім беру басқарма басшысы. Сондай-ақ университеттердің қабылдау комиссиясына жолығу керегін ескертеді. Грантсыз қалғандарға әлде тегін оқуға мүмкіндік бар. Қандай гранттар екенін басқарма басшысы дізіп берді. Қазақстанда біздің білім гранты бойынша оқушылардың нәтижесі белгілі болды. Сол бойынша олар жұмыстанады. Бірақ егер де түспеген оқушылар бар болатынмаса, оларда мүмкіндіктер қарастырылған. Бұл мүмкіндіктерді атап кететін болсақ, бірінші осы жылы бізде 2023-2024 оқу жылына 234 әкім гранты қарастырылған болатын. Онымен қоса нысаналы гранттар, 1500 грант университеттен өздерінің ұсынатқан нысаналы грант қарастырылған болатын. Онымен қоса осы оқу жылда егер бітірген түлек өз оқуымды жалғастырамын десе, колледжде де оқуға мүмкіншілік бар. Қазақстанда осы 2023-2024 оқу жылына түсетін оқушыларға 3000 грант қарастырылған болатын.